Қадірлі көрермен, енді назарларыңызға отандық спортқа қатысты соңғы жаңалықтарды ұсынамыз. Оны мен әріптесім Аслан Қажен таныстырады. Міне, өзі де келе жатыр. Аслан, қайырлы таң. Я, қайырлы таң, әріптесім. Қандай жаңалық бар? Бір жаңалықты айтшы. Енді біраз жаңалықтар болып жатыр. Енді кәсіпқой бокс біздің көбіміздің назарымызда. Жәнібек Әлімханұлының келесі жекпе-жегінің уақыты белгілі болды. Алдағы минуттарда толыққанды айтып беремін. Жәнібек Әлімханұлы мен Хамза Шираз ақпан айында кездеседі. Қос мықты 22 ақпан күні Сауд Арабиясының Эр-Рияд қаласында жолығады. Бұл жөнінде спорт инсайдері Майкл Бенсон мәлімдеді. Оның алдында Топ-Ранк промоутерлік компаниясының басшысы Боб Арум да осыған ұқсас пікір білдірген еді. Бүкіл әлемдік бокс ұйымы қазақстандық және британиялық былғары қолғап шеберлерін жұдырықтасуға міндеттеді. Яғни Жәнібек WBO тұжырымы бойынша чемпиондық атағын қорғауы қажет. Сәйкесінше екеуінің менеджерлеріне келісім жасасу үшін 15 тәулік уақыт берді. Ұлыбританиялық Хамза Шираз WBO және WBC тұжырымдары бойынша әлемдік рейтингте бірінші тұр. Ол бүгінге дейін 25 кездесу өткізіп, бірде бір рет жеңілмеген. 21 кездесуді уақытынан бұрын аяқтаған. Жәнібектің көрсеткіші 16 жекпе-жек, 16 жеңіс. Жерлесіміз WBO және IBF тұжырымдары бойынша әлем чемпионы. Ол бірер апта бұрын Сидней қаласында Жаңа Зеландиялық Андрей Михайловичті нокаутпен ұтты. Соның арқасында чемпиондық атақтарын қорғап қалды. Жалпы есепте бірінші орындамыз. Қатар астанасы Доха қаласында таэквондоның олимпиадалық бағыты бойынша халықаралық турнир өтті. Нәтижесінде ұлттық құрама спортшылары ересектер арасында 8 алтын, ал жастар арасында 5 алтын жеңіп алып, жалпы командалық есепте топ жарды. Атап айтқанда, ересектер арасында Тамерлан Тілеулес, Нұрбек Ғазез, Бегарс Бекенов және Абдрахман Маримовтар барлық қарсыласын ұтып, жарыс жеңімпазы атанды. Әйелдер арасында дәл осындай жетістікке қазақстандық Мария Севастьянова, Нұрай Бауыржанова, Нұрай Құсайынова және Назым Махмұтова жетті. Жастар арасында Ұлықбек Тұрабеков, Егор Шафирац, Шахирзада Ақмырыма, Нұргүл Сиралиева және Нұрай Амангелді алтын жүлдеге қол созды. Бұған қоса ересектер сапында 4 күміс және 9 қола жүлдегер болса, жастар арасында 8 спортшымыз күміс алды, 6 спортшымыз үздік үштікті түйіндеді. Азия үздіктері Алматыға жиналды. Бұнда шайбалы хоккейден Азия чемпионаты өтеді. Алматы қаласында алғаш рет құрлықтық доданы қабылдағалы тұр. Халықаралық хоккей федерациясының күнтізбесіндегі жарыс Қазақстан, Жапония, Оңтүстік Корея және Қытай құрамаларының басын қосты. Байрақты бәсекенің өзі 6 және 9 қараша күндері Халық арена мұз сарайында болады. Олег Балякин баптайтын ұлттық құрама жігіттері қазір жарыс алдындағы соңғы дайындықты пысықтап жатыр. Қазақстан командасы жалпы есепте бірінші орын алуды көздейді. Айта кетейік, Алматыдағы Азия чемпионаты қатысушы командалар үшін алдағы жылдың ақпан айында Қытайдың Харбин қаласында өтетін қысқы Азия ойындарына негізгі дайындық болып есептеледі. Хороший турнир в Алмате будет. Жарыс өте тартысты өтеді деп ойлаймын. Әсіресе Жапония құрамасы басты қарсыласымыз болады. Біз Азия чемпионаты алдындағы жаттығу жиынын Астанада өткіздік. Бірер күн бұрын ғана Алматыға жеттік. Командадағы көңіл-күй жақсы. Жігіттер жауапкершілікті түсінеді. Ел үмітін ақтауға тырысады. Бұл жолы команданы жастардан жасақтадық. Яғни соларға көбірек басымдық береміз. Барыс соңғы 5 ойында 8 ұпай жинап, турнир тізімінде бір саты жоғарылады. Құрлықтық хоккей лигасында өнер көрсететін астаналық клубта үлкен өзгерістер болып жатыр. Ұзақ жылдар бойы тапжылмай отырған бас директоры жуырда отставкаға кетті. Оның орнына Нұрлан Оразбаев тағайындалды. Ал бас бапкер қызметіне ғалым Мәмбетәлиев келді. Ол командадағы бірнеше легионермен қош айтысып, ойынға жергілікті ойыншыларды көбірек шығарып жүр. Соның арқасында 5 матчтың 2-2 жеңіске жетті. 2-2 тең түсіп, ойын тағдыры бөліктер сериясында шешілді. Сонда кездесулердің бірі кеше Астанада болып, тұпында Қазан қаласының Ақпарыс командасы келген болатын. Бірінші кезеңде ресейлік клуб есе ашса, үзілістен соң Барыс сапындағы Аңсар Шайхмедденов таразы басын теңестірді. Және бұл нәтиже ойын соңына дейін өзгермеді. Қосымша уақытта да ештеңе шешілмеді. Ал матч соңындағы бөліктер сериясында Ақпарыстың жолы болды. Енді елордалық клуб келесі кездесуін 7 қарашада өткізеді. Бұл жолы бұнда Екатеринбург қаласының Автомобилист командасы келеді. Әріптестер, менде бар ақпараттар әзірге осындай, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, қадірлі көрермен, спорттағы соңғы жаңалықтар жеткізген әріптесім Аслан Қажен болатын, жалғастырайық.